Табиғи апат салдарынан облыс орталығымен бірқатар аудан тұрғындары баспанасыз қалды. Маңдаған мал шығыны тіркелді. Залалды есептеу және өтеу бойынша арнайы комиссиялардың жұмысы жалғасуда. Облыс әкімдігінде өткен кезекті брифингте атқарылған іс-шаралар баяндалды. Облыс бойынша тасқын салдарынан 1292 тұрғын үйге су жайылды. Соның 1150-іне техника сараптама жүргізілген. 397 баспана жарамсыз деп танылған. Бүгінгі таңда тұрғын үйлерді қалпына келтіру немесе жаңадан салу бойынша жұмыстар басталды. Тұрғын үй құрылыстары барлығы да құрылыстары бюджеттен тыс қорлардан есебінен салынатын болады. Бұған тұрғын үй құрылысына Қазақстан халқына қоғамдық қорының өзінің көмегін көрсетуге ұсынысын білдірді. Және өңіріміздің ірі кәсіпорындары бұл КПУ BV компаниясы, Жайық мұнай, Орал Ойл НДГ және конденсат компаниялар біздің жер қойнауын пайдаланушыларымыз өздерінің осы үй құрылысын жүргізуге тиісті қаражаттарды бөлу арқылы қаржыландыру мәселесін өзінің ұсыныстарымен келісімдерін берді. Бірнеше шақырымдық бөгеттер Орал қаласын тасқыннан құтқарып қалды. Облыс әкімдігі, еріктілер және қарапайым тұрғындардың үйлесімді әрекетінің нәтижесінде шақардағы бірде-бір үйге су кірген жоқ. Бұл тұрғыда үкімет тарапынан қолдау болғанын айта өткен жөн. Еңісте орналасқандықтан Жайық өзені жайылмасындағы саяжайлар су астында қалды. Бау-баша серіктестігі тұрғындарына бір жолғы өтемақы беріліп жатыр. Баспанамен қамту заңға сәйкес қаралатын болады. Зардап шеккен тұрғындар Орал қаласының әкімдігінің ресми сайтында көрсетілген мекенжайларға немесе Егов мобильді қосымшасы арқылы өтініштерін қалдырып жатыр. Күні бүгінгі мүмкіндігіне қарай су кеткен үйлерге техникалық тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Енді су тұрған жерге қазір біздің төтенше жағдай кезінде өз еркімен мен суға кеткенімді көрсетуім керек деп өздігінен барудың қажеттілігі жоқ. Оған арнайы комиссия сол саяжайдың иесінің бірге барып сол комиссия қаралатын болады. Сондықтан да адамдардың қауіпсіздік бағытында осыны ескеруіңізді сұраймыз. Су тасқыны салдарынан болған шығынды анықтап, өтеу жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге асырылуда. Облыстық бюджеттен бұл бағытқа 1 миллиард 600 миллион теңге қарастырылған. Күні бүгінге 100 айлық есептік көрсетіш көлемінде бір жолғы әлеуметтік көмекке 402 миллион теңге қаражат бөлініпті. Бұл қаражаттарда резервтен мейлінше кезең-кезеңмен төленеді. Мерзімдері бар. Екінші мәселе күні бүгінге дейін облыс әкімдігінің шешімімен, қаулысымен 187 миллион теңге облыстық резерв, бюджеттің резервінен қазір тиісті шешім шығарылды. Бұл да қаражат 1-2 күнде аудандық бюджеттерге жеткізіліп, зардап шеккен азаматтарымызға, жаңа малдары суға кеткен, өлген иелеріне, мал иелеріне жеткізілетін болады. Мал шығыны өтелетін болады. Су тасқыны салдарынан жалғыз баспанасынан айырылған саяжай тұрғындарына үй беріледі. Осы ретте аталған шығындарды өтеу бойынша шаралар төтенше жағдай салдарын жоюдың негізгі бағыты. Ұлықпан Елеуір, Рүстем Ишанов, Әлиқан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.